Аурудун жаксысы дәринин тәттиси бола ма? Көбөйүп кетти. Жылда күнүмүгө өсүп бара жатыр. Астана биринчи орун алып тур көжөтөлдүн. Себеби тагы да сол. Вакцина алмай. Эскирмеген дау, елемеген дерт жаман. Коронавирус болгон көрүнүшү көңүл аудармадык го жагындай. Сол менетип, бир жагынан коронавирус кезинде бул инфекция мүлдөм сирек кездешет. Бала анасына карайт, анасы кайда карайт? Үй жагдайында кауптуу болуп саналат. Себеби жана жас наристелерде ол көбүнө диагноз коюуга кичине кыйындык туудуруу мүмкүн да. Бала деген бауыр ет, ауырмағаны асыр салып жүргені керек, бірақ жас ағза жетілгенше ауруға бейім келеді. Сондықтан шамалы жөтелсе де көңіл аударған жөн, қазір көкжөтел көбейіп тұр. Өйткені бұл жұқпалы дерт. Көбіне балаларда болады дейді дәрігерлер. Алғашқыда бала жөтеледі, мұрны бітіп ұйқысы бөлінеді, дене қызуы көтеріледі. Қозырғыш бактериялар науқас жөтелгенде оның демімен қақырық арқылы тарап сау балаға жұғады. Қарапайым жөтелдің айырмашылығы біртіндеп басталады, баланың жөтелі түнгі уақытта күшейеді, құрғақ жөтелмен сипатталады және булығып жөтеледі бала. Ол қақырық түскеннен кейін барып жеңілдейді. Бұның бір мезгілі бар, негізінде өршіп тұрған кездері мысалға осы декабр айында болды. Негізінде мезгілі осы сентябрьден бастап ол апрельге дейін жүре береді. 8-9 ай бойы осындай кезең-кезеңмен жүреді. Негізінде осы қыс айларында әсіресе өршіп кетеді. Алдында енді мына коронавирус болған кезде көбінесе көңіл аудармадық қой жаңағындай. Сонымен нетіп, бір жағынан коронавирус кезінде бұл инфекция мүлдем сирек кездесетін. Өйткені біз жаңа қорғаныш заттарды киіп, масканы киіп, арақашық сақтап жүрген кезде бұл да өршіген де жоқ, сирек кездесті. Қоздырғыш бактериялар сыртқы ортада қауқарсыз болғанмен баланың тыныс органдарына енсе өсіп өнеді. Бір баланың жөтелгені екіншісіне дерт болып жабысуы мүмкін. Абайламаса ыдыс аяқ ойнаған ойыншықтан да жұғып үлгереді. Аурудың енді негізгі себептері ол жаңа айтқандай ауа тамшысы арқылы жұққаннан көбінесе енді адам бір бірімен осындай жақын қарым қатынаста болып бір бөлмеде болып арақашықтықта мысалға ауру адам бір біріне жұқтырып алады. Мысалы кемінде бұрын мысалы коронавирус кезінде айттық арақашықтықты сақтап жүр 1,5-2 метр деп оған да енді қатысы бар. 1,5-2 метр сонда жаңағы түшкіріп жөтелген кезде ауа тамшысы арқылы бір біріне жаңағы жұғады. Көбінесе екпе алмаған иммунитеті төмен балаларға. Енді үлкендерге де жұғады, бірақ енді бұл енді өте сиректеу, көбінесе жас балаларға. Дәрігерлердің айтуынша көкжөтелмен бір рет ауырған бала қайталап ауырмайды. Өйткені ағзада иммунитет пайда болады. Бірақ толық емделмесе қауіп арты өкінішті жағдайларға келуі мүмкін. Көкжөтелмен бір рет ауырған бала қайталап ауырмайды. Тұрақты түрде иммунитет пайда болады. Емі стационарлық тұрғыда жүргізіледі. Этиологиялық және патогенетикалық ем жүргізіледі. Асқынулары жиі жас нәрестелерде және 7 жасқа дейінгі балаларда, 5 жасқа асқынуы жиі жас нәрестелерде және де төменгі жас балаларға 5 жасқа дейінгі балаларда жиі асқынулары болған кездеседі. Ол бірінші апноэ тыныстың тоқтауымен, миға қан құйылуымен, мидың ісінуімен және де мидың энцефалопатиямен асқынады. Көкжөтел дегеніміз ол ауа тамшысы арқылы таралатын жедел инфекцияға жатады. Негізгі ол кезең-кезеңмен жүреді. Негізгі жоғарғы және төменгі тыныс алу жолдарының жаңағы шырышты қабаты дейміз. Содан еніп жаңағы адамның организміне, содан ары қарай ауру туады. Негізінде бұл жаңа көкжөтел дегеніміз негізінен жас балаларға өте қауіпті, ауыр түрде жүреді. Әсіресе 5 жасқа дейінгі
ең сол көкжөтелден ең қауіптісі асынған тұр пневмонияға ары қарай алып кетеді. Одан да қиын жағдайда даже кейбір кезде оны өлімге де алып кеп соғуы мүмкін, егер дер кезінде көмек көрсетілмесе. Ауру жұққанмен алғашқы 2-10 күн шамасында білінбейді, бірақ осы уақыт аралығында күш ала береді. Сөйтіп асқынып, баланы күркілдек жөтел қысады. Көкжөтелдің ұзақтығы әдетте 6-7 аптаға дейін созылады. Жалпы көкжөтелдің клиникасы, оның жасырын кезеңі, клиникасы көрінбейтін периоды 2 күннен 15 күнге дейін, жиі 5-7 күнге дейін созылады. Алғашқы кездерде жөтел біртіндеп күшейеді, дене температурасының жоғарылауы, тәбеттің төмендеуі, мұрнының бітуімен сипатталатын түн ұйқысының бұзылуы мүмкін. Бұл период 2-3 аптаға дейін созылады. 2-3 аптадан кейін балада аурудың қозған уақыты болығып жөтелумен, қызарып көгерумен, баланың тілінің аузына сыймай, көзінен жас парлап ағып, және кіші дәреттің ұстай алмай қалуға дейін жөтеледі. Бұл кезде нағыз клиникасы көрінеді баланың. Бұл период 2 аптадан 6 аптаға дейін созылуы мүмкін. Кейін баланың жөтелі біртіндеп азайып, 6-7 аптаға қарай біртінде базайып, бала толық айығады. Ауырған баланың дене қызуы 38-39 градусқа дейін көтеріліп, тамаққа тәбет тартпайды. Жөтел қысқанда болығып, көзінен жас шығады. Дәретін ұстай алмай қалуы да мүмкін. Жөтел қақырық түскен соң ғана басылады. Мұндай жағдайда тек үйден емдеп жазам деуге болмайды. Үй жағдайында қауіпті болып саналады. Себебі жаңа жас нәрестелерде ол көбіне диагноз қоюға кішкене қиындық тудыруы мүмкін де. Сол үшін диагноз дұрыс қойылмай, жаңа асқынулармен асқынады. Апноямен, мидың ісігімен, миға қан құйылу және энцефалопатиямен асқынуы мүмкін. Және пневмониямен асқынады. Көкжөтелдің алдын алудың басты шарасы мезгілімен вакцина салдыру. Ал ауыра қалған жағдайда өзге балаларға жолатуға болмайды. Оқшау ұстап, күтім алу қажет. Витаминге бай құнарлы тамақ ішкізу маңызды. Ал дәрі антибиотиктерді тек дәрігердің айтуымен беру ләзім. Емханаларда 2 айлығынан бастап балаларға вакцина салынады. Вакцинаның негізгі мақсаты көптеген инфекциялық ауруларға организм дейді, ағза дейміз, соларға қарсы тұруына, иммундық системасының күшейтуге арналып жасалынған. Ең бірінші орында жеке бастың гигиенасын сақтаудан басқа, ең біріншісі жаңағы екпе болып табылады. Бізде мысалға ол талай жылдан бері дәлелденген, негізінде АКДС дейміз, анатоксин кокулюшна дифтерия инсталмнячный деген, жаңағы көкжөтел, дифтерия, тырысқақ ауруына қарсы анатоксинмен осы балаларды екпе жасайды. Вакцина салдыру маңызды. Көкжөтел осы екпеден ғана қорқады. Ал дерттің өзі 3 ай немесе одан да көпке созылуы мүмкін. Әсіресе бір жасқа дейінгі емшектегі балалар үшін қауіпті. Өйткені көкжөтел сәбилерде білінбей өтеді. Сондықтан диагнозын аңғару қиынға соғады. 3 айдан бастап әрбір 1,5 айда екпе негізінде 3 айдан бастап 1,5 айда, 3 айда, 4,5 айда, 6 айға дейін, содан кейін тағы бір ревакцинациясы бар. Жаңа көкжөтелдің ревакцинасы 6-7 жаста болады. Содан кейін ары қарай 10 жылдан кейін сосын қайталанып отырады. 10 жылдан кейін 26-36-46 жасқа дейін АКДС-ті. Сол кездерде негізінде қорғау мысалға бір рет салғаннан ол негізінде қорғаныш заттары енді ғалымдардың айтуына байланысты ол бір 10-15 жылға ғана былай сақталады деген болжам бар. Сондықтан да оны бірнеше рет жаңағы жыл сайын 10 жыл сайын салып отырған дұрыс. Сол кезде иммунитет жақсы тұрақты болып жаңағы қорғаныш заттары болады. Екпені уақытылы салдырған адам ғана уайымсыз жүруге болады, бірақ сол вакцинаға елдің көпшілігі мән бере қоймайды. Антивакциналардың әсеріне байланысты қазіргі кезде 50 жаңадан толған балалардың 50-70% аналары бас тартады. Вакцинадан бас тартады, иә.
себеби ол жерде барлық кез келген мысалы аутизм секілді қазір аурулар көтеріліп жатыр ғой, көбейіп жатыр. Солардың барлығының себебін вакцинациядан көреді. Вакцина алмау әркімнің еркі, бірақ артынан өкініп жататындар бар. Қазіргі уақытта көкжетел өте көбейіп кетті. Жылда күннен күнге өсіп бара жатыр. Астана бірінші орын алып тұр көкжетелден. Себебі тағы да сол, вакцина алмайды уақытында адамдар. Мысалға көр деп айтамыз, сол аурулар мысалға бұның жаңағы асқыну 10 жылдан кейін де кейін шығып жатыр. Балалардың шетін еулер бар. Да, осы 16 жасар балаға дейін қайтыс болып кетті. 10 жылдан кейін жаңағы көрден кейін ауырып, асқыну беріп. Тағы да бір балалар өте ауыр халде жатыр. Ол кезінде ол балалар вакцина алмаған. Көкжөтел былтыр Астанада жыл бойына 800-дей адамнан анықталса, биыл алғашқы 3 айда 400-ге жеткен. Осы алғашқы 3 айдың ішінде 200-ден астам жан ауруханаға жатты. 200-дей амбулаторлық ем алған. Астана қаласы бойынша осы жыл басынан бері 400-ден астам осы көкжөтелдің түрімен ауырған адамдар тіркелген. Соның көбісі негізгі жоғары пайызы енді жас балалар, жасөспірім жас балалар. Сондықтан 200-ден астам олар жаңағы бірінші ауруханаға жатқызылып, сол жерде емделіп шықты. Сондықтан да қазіргі көкжөтелдің өршіп тұрған кезі деп айтуға да болады, өсіп жатыр. Оның ең басты жаңағы себебі көбінесе жаңағы түскенде науқастардың арасындағы 90%-дан астам ол екпе алмаған адамдар. Өзінің көзқарасы бойынша, ұстанымы бойынша неше түрлі мүмкін естіген көргендер жаңағы желідегі сондай кейбір жаңағы алып қашпа сөздерге сеніп содан кейін екпе алмағандар сол 90%-дан астамы. Көкжөтел кейде жоғалған сияқты көрінгенмен айналып қайта соғады, ешқайда жоғалмайды. Бір жерде азайғанмен екінші бір жерде көбейе түседі. Жалпы бұл табиғатта дейміз ғой, бұл жыл сайын өзі жүре береді. Ол ешқайда кеткен жоқ бұл инфекция. Сол бір 4-5 жылда бір рет мысалға спышный дейміз, бір асқынып көбейіп адамдар көп ауыратын мезгілдер болып тұрады. Сондықтан да бізде жаңа көрші мысалға Ресей мемлекетін алсақ та оларда да 2-3 есе көбейген. Дәрігерлер көкжөтелден ада күде құтылудың жолы жаппай вакцина салдыру екенін айтады. Қоздырғыш бактериялар сонда ғана жойылады. Әйтпесе бірдекілі адамның екпе салғаны оны көбейтпесе азайта алмайды. Бұл жерде негізгі себебі мысалға бала ауырғаннан кейін көбіне ата-аналардың емді соңына дейін жеткізбеуі, кез келген аурумен соңына дейін жеткізбейді. Антибиотика терапия мысалға 7 күнге дейін, 10 күнге дейін жаңағы курс, ем курсы болатын болса, 2 күннен кейін баладағы симптомдар жөтеліп басылатын болса, ата-ана ары қарай жалғастырмайды. Яғни барлық микроағзалардың антибиотиктерге тұрақтылығы жоғарылайды. Біз оспа ауруынан осы уақытта біз білмейміз, ұмытып кеттік. Ол оспаға 1796 жылы бастап салынған. Содан бері біз мысалға оспа шешек ауруын мүлдем ұмыттық. Біздің уақытымыздағы, бізден кейінгі, біздің алдымыздағы адамдар кезінде вакцина алған. Соның арқасында біз көптеген ауруларды ұмытып кеттік. Дифтерия, жаңағы көкжөтел, сіреспе, столбняк ауруларын мүлдем ұмытып кеткенбіз. Кейінгі жылдарда сол аурулардың бастарын көтеріп жатыр. Жаңағы ол жаңағы жас ата-аналар вакцинаға или сенбеушілігіне байланысты, өз ойларының жаңағыдай құрамына байланысты көптеген қарсы шығып, соның арқасында қазір көкжөтелді көбейіп кетті, көрді көбейіп кетті. Оспа мен шешекті ұмытқанмен көкжөтелді әзірге ұмыта алмайтынымыз анық. Ең қиыны бұл дерт үлкендер емес, балаларды қинайды.
Ал үлкендердің көбі әзірге бұған бас ауыртып жүрген жоқ. Медицинаның бүгінгі айтары осы.